Облыста коронавирус жұқтырғандар көбейіп барады. Қатерлі дерт бір аптада 47 адамнан анықталған. Облыс әкімі Ғали Исқалиевтің төрағалығымен өткен коронавируспен күрес жөніндегі жедел штаб отырысында сақтық шараларын күшейту мәселелері талқыланды. Тақырыпты тілші толықтырады. Жиында облыстың бас мемлекеттік санитарлық дәрігері Мұхамғали Арыспаев аймақта COVID-19 жұқпасының өсу бағыты байқалып отырған мәлімдеді. Егер өткен аптада инфекцияны сырттан әкелу жағдайлары көбірек тіркелсе, бүгінде науқастармен қарым-қатынаста болған адамдардан анықталуда. Ауру әсіресе зейнеткерлер арасында көп тіркеліп отыр. COVID жұқтырғандардың қатарында медицина қызметкерлері мен балабақша тәрбиешілері де бар. Оның себебі жаңағы адамдар жаңағы шараларын сақтамай жаңағы көпшілік жерге барады, сондықтан олар бір-бірінде контакт болғаннан кейін қарым-қатынас болғаннан кейін жұқтырып жатыр. Екіншісі жаңағы мынау 40% бізде мынау емханаға барған адамдар плановый госпитализация баратын алдында эпиднадзор дейді. Содан ол да жаңағы үйде жағдайда бізде көбінесе солар бір-біріне жұқтырып келіп ауруханаға қарап жатқан жағдайы бар. Көршілес Ресейде індет ілмегіне ілінгендер саны тәулігіне 16 мыңнан асуда. Орал қаласымен тікелей әуе қатынасы бар Түркия мен Германиядағы эпидемиологиялық жағдайда мәз емес. Демек жұқпалы дерттің сырттан келу қаупі жоғары. 6 қазаннан бастап облыс аумағына ПТР-тестсіз кірген 679 адамның 15-нен коронавирус анықталған. Өңір басшысы жағдайдың жаз айларындағыдай ушығуына жол бермеу үшін сақтық шараларын күшейту қажеттігін атап өтті. Әйткенмен халық тым бейқам, тыйым салынғанына қарамастан туған күн, үйлену тойы, садақа сияқты көпшілік шаралар күнде өтуде. Мониторинг топтары мейрамхана кафелерді тексеріп үлгермей жатыр. Әсіресе Орал қаласында той домалақ өткізу дерегі азаюдың орнына артып барады. Соңғы екі аптада тексеру жұмыстары күшейтілді. Қала бойынша 6 мониторингтік топ жұмыс істеуде. Біз жасырын той өткізу дерегін анықтап, қонақтарды таратқаннан кейін олардың қайта жиналып, есік терезесін жауып алып, тойды қайта жалғастыру жағдайлары орын алуда. Мониторинг топ мүшелеріне есікті ашпай қарсылық көрсететіндер де бар. Шахарда Гранд Зодиак, Юбилейный Жерек, Голд Шайханак, Айзат Мейрамханалар мен, Альбины Жайық Холл банкет залдары, Лимон встреча кафелері карантин тәртібін бірнеше рет бұзған. Карантин талабын пысқырмайтындар қатарында караоке залдары, сауналар, моншалар, лаунж барлар мен лото-клубтар бар. Өңір басшысы облыстық прокуратура және полиция департаменті басшыларымен кеңесе келе, мониторинг топ мүшелеріне қажет болған жағдайда жасырын той жасайтын мейрамханалардың есіктерін бұзып кіруді тапсырды. Кеңесте өткен демалысты ұлының үйлену тойын дүркіретіп өткізген Ақжол ауылдық округі әкімінің мәселесі де қаралды. Енді бейне жазбада нақты ауыл әкімінің бейнесі жоқ. Дегенмен де ауыл әкімі қазір отпускіде еңбек демалысында. Қазір телефоны өшірілу тұр. Байланысқа шыға алмай отырмыз. Аппарат басшысына айтып отырмын. Қажетті тергеу жасаңдар. Расында ол мемлекеттік қызмет болып шықса, қызметкер. Ондай адамдарға негізі меніңше мемлекеттік қызметте орын жоқ. Ауылдық әкім боламын, аудан әкім боламын ертең. Мына үлгі мінез болудың орнына өзі осындай әрекеттер жасап жатыр. Кейбір біздің мемлекеттік қызметкерлеріміз. Ол мемлекеттік саясатқа жалпы қоғамдық мүдделерге қайшы келеді. Егер мемлекеттік қызметкерлер осыны түсінбесе, онда қарапайым кісілерден не сұрап жатырмыз? Облыста карантин тәртібін бұзудың 2813 дерегі анықталған. Карантин тәртібі жеңілдетілген тамыз-қазан айларында 218 бұзушылық тіркелген. Басым бөлігі той мерейтой өткізу. Барлығы 2496 іс бойынша 731 әкімшілік хаттама толтырылған. Ғали Исқалиев соңғы кезде жиілеп кеткен жол көлік апаттары мен жасырын той өткізу оқиғаларының алдын алу мақсатында қалада 23:00-ден кейін көлік қозғалысын шектеуді ұсынды. Тұрғындар сақтық шараларына салғырт қарайтын болса, облыста карантин тәртібі қатаңдатылуы мүмкін екенін де атап өтті. 33500 теңге мемлекеттің бюджетін ақшасы кетеді. Бір адамның емдеу курсы ол кем дегенде 10 күн. Сосын үйде емделенеді. Санаңдар, бір адамды осы аурудан құтқару үшін шамамен 500000 теңге кетеді бізде. А біздер осындай тойларды өткізіп жатырмыз. Оның ішінде мемлекеттік қызметкерлері де бар. Бұл былай айтқанда әсіресе мемлекеттік қызметкердің тарапынан зиянкестік. Жалпы мемлекетке, қоғамға зиянкестік. Облыс әкімі сындарлы сәтте тұрғындарды сақтық шараларына жауапкершілікпен қарауға шақырды. Жауапты басқармалар мен мониторинг топтарына ірі сауда үйлері мен базарларда, қоғамдық тамақтану орындары мен автобустарда рейдтік шараларды күшейтуді тапсырды. Динар Жұмабекқызы, Талғат Мұратбаев, Айдос Қисымов, Ақжайық телеарнасы.